Армысыздар, қадырлы көрермен. Алматы арнасының тікелей эфирінде телемедицина хабары және оның жүргізушісі мен аяулым көлжігіт. Әлемде пандемияның екінші толқыны басталып, COVID-19 вирусы құрбандарының саны артуда. Ғалымдардың зерттеулеріне сәйкес, коронавирус инфекциясы ең алдымен қан тамырларын зақымдайтын белгілі. Осы тұста еліміздің нейрохирургия саласында қандай жетістіктерге қол жеткіздік. Әлем халқын әбігерге салған бұл кеселді елімізде мамандар қалай емдеп жатыр. Ал жүйке жүйе орталығында кездесетін ауруларды қалай жеңуге болады. Осы және өзге де сауалдарға бүгін біздің бағдарламамызда Қазақстанның 100 жаңа есімі жобасының жеңімпазы. Қазақстан Республикасының президенті іс басқармасының орталық клиникалық ауруханасының нейрохирургия бөлімінің меңгерушісі нейрохирург Бердіқожаев Мыңжылқы Сайлауұлы жауап беретін болады. Мыңжылқы мырза, студиямызға қош келдіңіз. Сәлеметсіз. Құрметті көрермен, біз тікелей эфирдеміз. Нейрохирургияның қыр-сыры сіздерді қызықтырса, немесе дәрігерге қояр сұрақтарыңыз болса, 334-00-24 нөміріне хабарласуларыңызға болады. Сондай-ақ, біздің WhatsApp нөмірімізде жұмыс істеп тұр. 8-777-046-33-33 нөміріне сауалдарыңызды жолдайласыздар. Мыңжылқы мырза, сізге алғашқы сауалымды қоюға рұқсат етіңіз. Өзіңіз мыңдаған адамдарға ота жасап, аяққа тұрғызып, халық алғысын алып жүрсіз. Енді осы тұста қазіргі нейрохирургия саласының жетістіктеріне тоқталсаңыз. Бұл сала қалай дамып жатыр? Бұл сала өте қарқынды дамып жатыр. Енді алдағы алатын белестердің бірі, ол жақын арада, егер көрген болсаңыз, мына Tesla компаниясының хозяина Илон Маск шошқаларға чип орналастырып, солардың миындағы информацияны сыртқы носителге алам деген жоспары. Ол медицинаны алдыға қарай жетелейтін, оның ішінде нейрохирургияны алдыға жетелейтін бір қадам деп ойлаймын. Бірақ енді оның барлығы әзірше фантастика ретінде көрінеді. Бірақ соған қарамастан, тек Tesla компаниясы емес, басқа да компаниялар мидың зақымданған бөлігінен сигналды басқа бөлігіне беріп, адамның қол-аяғы жұмыс істемесе, соны істетуге әрекет жасап жатыр. Жолын жасамаған кісілерді компьютерлық технологиялардың көмегімен экзоскелет кигізіп, аяғына тұрғызып жатқанда жайлар бар. Әрине, ол кісілер өмір бойы төсек тартып, немесе мүгедек орындығына инвалидтік креслоға отыруы мүмкін еді, бірақ қазіргі жаңа технологиялардың көмегімен әрине соның барлығына қол жеткізуге мүмкіндік болып жатыр. Жалпы нейрохирургияны алатын болсақ, енді 2008-ден бастап біз қарқынды дамып келе жатырмыз деп айтуға болады. Оған бір себеп ол Нұр-Сұлтан қаласындағы нейрохирургия орталығының ашылуы. Ол жерде барлық дүние жүзіндегі қол жетін технологиялардың осы отандық практикаға енгізілуі болатын. Жалпы өзімізді айтады кететін болсақ, Алматы қаласында нейрохирургия көмегі айтарлықтай деңгейде жақсы дамыған, оның ішінде өзім басқарып отқан нейрохирургия орталығында біз мидың қан тамырларына адам басын кеспей, мына сан артериясы немесе қолда радиалды артерия арқылы кіріп, рентген көмегімен ангиографиялық операционда тамырларды жөндейміз. Сонымен қатар өткен 90 айынан бастап, бір жылдың ішінде біз эндоскопиялық операцияларды жолының бойында операция жолымен емдеп келе жатырмыз. Бұл технологиялардың барлығының жақсы жері, науқас адам егер бұрын 10 күн, 2 апта ауруханада жату керек болса, қазіргі таңда эндоваскулярлық операциядан кейін 2 күннен кейін науқас үйіне шыға бере алады, ал эндоскопиялық операциядан кейін науқас 2 сағаттан кейін тұрып жүреді, отырады. Дәстүрлі операциядан кейін бір ай бойы науқасқа отыруға рұқсат бермейтінбіз. Қазір бір күннің ішінде науқас үйіне қайтып, қайтадан өзінің жұмысын жалғастыра беруге болады. Яғни қазіргі заманда адамдар еліміздің, халқымыз шетелге бармай-ақ өз еліміздің отандық дәрігерлеріне жүгіне алады дейсіз ғой. Иә, енді алдағы мақсаттың барлығы сол ғой, өйткені осыдан 15 жыл бұрын науқастар егер нейрохирургиялық көмек іздесе, олар жақын шетелдерге баратын, оның ішінде Ресейге, Мәскеуге көп баратын.
одан кейін енді медициналық туризмнің қарқынды дамуына байланысты мына Турцияда бірнеше орталықтар бар, Оңтүстік Кореяда орталықтар бар. Бірақ соңғы жылдары ол жаққа баратын науқастардың легі азайып, барлық науқастар мүмкін болған жағдайда бізде өзіміздің елімізде осы Алматы қаласында көмек алуға тырысып жатты. Сонымен қатар мына жақын шетелдерден бізге келіп емделетін науқастардың саны көп, жылдан жылға артып бара жатыр. Ол дегеніміз біздің медицинаға халықтың сенімінің артуын көрсететін бір белгі. Қандай керемет. Ал енді келесі сұрағым мына жүйке жүйе ауруларына тоқтала кетсеңіз. Қазір қай ауру түрі жиі кездеседі? Енді жалпы алатын болсақ, мына нейрохирургия қатысы бар аурулардың ішінде ол омыртқа жотасының аурулары жиі кездеседі. Оны остеохондроз дейміз. Оның асқынған түрі протрузия, грыжа деп айтып жатады. Сол өте жиі кездеседі. Әрине, ол қандай да бір бөлігін айтпаса да, жалпы жоспарлы нейрохирургиямен айналысатын дәрігердің өмірінің жартысы сол омыртқа жотасын емдеумен өтеді. Одан кейін айта кететін нәрсе, мидың ісіктері айтарлықтай жиі кездеседі. Сонымен қатар мына инсульт ауруын алып келетін бас миының қан тамырларының ауруы, ол да айтарлықтай жиі кездесетін аурулардың бірі. Бірақ соңғы кездері эфирге жиі шақырады ғой. Тікелей эфирде маған сұрақ қойған кезде телефон шалатын кісілердің 80%-нен көбісі, олар мына менің туысқанымда эпилепсия болып қалды, немесе эпилепсиямен кішкентай кезінен ауыратын еді, соған қандай көмек көрсетсе болады деген сұрақпен жиі адамдар хабарласады. Алматы қаласында эпилепсиямен айналысатын бірнеше неврологиялық орталықтар бар. Олар әрине науқасты зерттеп, оған арнайы дәрілерін тағайындап бере алады, бірақ егер де операциялық жолмен емдеу керек болатын болса, Алматы қаласында ондай мүмкіндік қазіргі таңда жоқ. Біз эпилепсиясы бар науқасты, егер операция қажет болған жағдайда, Нұр-Сұлтан қаласында екі аурухана бар. Ол ұлттық нейрохирургия орталығы. Ол жерде ересектерге және балаларға нейрохирургиялық көмек көрсетіледі, эпилепсия кезінде операция жасап. Ал ересектерге операция жасайтын екінші аурухана ол президент іс басқармасының ауруханасы, Мәңгілік ел көшесінде орналасқан. Ол жерде Грециядан арнайы эпилепсиямен айналысатын орталықтың бастығын шақырып, екі жылдың ішінде мамандарды дайындап, сол жерде қызмет қалай қойылу керек, жалпы эпилепсия орталығы ретінде дамып келе жатқан аурухана бар. Барлық эпилепсияға қатысты операциялар сол жерде жасалады. Әрине, қазір тікелей эфирде WhatsApp бойынша кісілер сұрақ қоя бастайды, бірақ сол сұрақ қойылмай тұрып, мен айта кетейін деген нәрсем сол. Нұр-Сұлтан қаласында нейрохирургия орталығында айналысатын Гауһар Сұлтанханова Ибатова, дәрігер-невролог, ол нейрохирургия орталығында және президент іс басқармасында Жасұлан Ергалиевич деген біздің коллегамыз, невролог. Сол кісілер айналысады, сол кісілерді іздеп тапса болады. Жақсы, түсінікті. Енді өзіңіз айтып отырсыз, эпилепсия ауруы деп. Мына жүйке жүйе орталығы мен миға тікелей қатысы бар. Эпилепсия, лунатизм, сосын талма аурулары қазіргі жастарда көп кездеседі. Бұл ауру түрі жалпы емделе ме? Қалай емделуге болады? Жаңа айтып өткендей, әрине, бұрынғы кездері эпилепсия диагнозы қойылса, ол науқас өмір бойы психоневрологиялық диспансерді тіркеуде тұратын. Қазіргі таңда әрине медицинаның біраз жеңілдіктері ол науқастарды психиатриялық клиникаға орналастырмай дәрі беріп емдеуге болады. Бірінші кезекте электроэнцефалография жасалады, невролог дәрігер ол науқасты қарайды, кем дегенде үш невролог эксперттің қарауынан өту керек, және де берілетін дәрілері дұрыс болу керек. Егер соған қарамастан лунатизм деп тұрсыз, талма ауру сол жиілейтін болса, онда комиссия бойынша неврологтар әрі қарай эпилепсияны жаңа талма ауруын операция жасауға кеңес беруі мүмкін. Оның барлығы медицинаның әлі де шешімін табу керек нәрселер ғой.
Құрметті көрермен, хабарымызды жалғастырамыз. Естеріңізге сала кетейін, біз тікелей эфирдеміз. Дәрігерге қояр сұрақтарыңыз болса, 334-0024 нөміріне хабарлас аласыздар. Және біздің WhatsApp нөмірімізде қосулы 8777-046-3333 нөміріне сауалдарыңызды жолдасаңыздар болады. Мыңжылқы мырза, мен сізге сауалымды қойды жалғастырайын. Енді балалардағы жүйке-жүйе ауруларына тоқталсақ, әсіресе қазір кішкентай балалар жаңадан туылғанда бас сүйегі қысымы диагнозы қойылады. Не себепті шақалақтар осындай ауруға шалдығады? Жалпы балалар нейрохирургиясын алатын болсақ, Алматы қаласына қазір үлкен мүмкіндіктер ашылды. Оған себеп екінші қалалық балалар ауруханасына бас дәрігер болып келген біздің коллегамыз Рабандияров Марат Рабандиярұлы, ол өзі нейрохирург, медицина ғылымының кандидаты, қасына меңгерушісі Алибек Маратович және екінші нейрохирург Азамат Жаялғанов, Азамат Абекенович. Үш нейрохирург кезінде ұлттық нейрохирургия орталығында жұмыс істеп кеткен, одан кейін шетелде бірнеше рет біліктілігін арттырған. Сол дәрігерлер Алматы қаласында қазір кішкентай бүлдіршіндерге жоғарғы сапалы нейрохирургиялық көмекті көрсетіп жатыр. Жалпы мына мидың кішкентай бүлдіршіндерінде патологиясын алатын болсақ, ол жерде миға қан кету және гидроцефалия өте жиі кездеседі. Ол екі диагнозда мидың қысымының жоғарылауына алып келетін диагноздар. Жалпы миға қан кетудің бірден бір себебі ол жүкті әйел босанған кезде баланың басының қысылып қалуы немесе баланың тез шығып кетуінен болатын механикалық бір зақым болуы мүмкін. Екінші себебі қазіргі таңда мерзіміне жетпей босанатын әйел адамдар көп. Сол кезде мидың жетіп дамуы уақытымен болмағандықтан мидың қыртыстарының арасында қан тамырлары әлсіз болып, солар жартылып миға қан кету мүмкін. Қан кеткеннен кейін әрине ол жерде мына бітісіп қалатын спайчная болезнь дейміз ғой, сондай нәрселер кездесуі мүмкін. Ол нәрсе кездескен кезде оның ақыры гидроцефалия ауруына алып келеді. Гидроцефалия ауруының бірнеше емдеу жолы бар. Жалпы бұл ауруға кішкентай бүлдіршіндерде сонымен қатар мына инфекциялық аурулар алып келеді, қан құйылуымен қатар есептеген кезде. Және оның барлығын біздің нейрохирург коллегаларымыз өте белсенді түрде емдеп жатыр. Қазіргі таңда Алматы қаласында балаларға нейрохирургиялық көмектің бір кемшілігі болып жатыр деп мен ойламаймын. Өйткені Алматы қаласының әкімдігінің қолдауымен ол ауруханаға қосымша жаңа технологиялар алып берілген болатын. Бірақ әлде де алынатын нәрсе көп. Оның ішінде бізде операция жасап жатқан ангиографиялық операция ол клиникада жоқ. Сондықтан ондай операцияға мұқтаж болған балалар амал жоқ әлде Нұр-Сұлтан қаласына көлікпен алып барылып жатыр. Жақсы түсінікті. Ал енді мына еліміздегі статистикаға сүйенсек, адамдар арасында өлім жітімнің көбеюіне ең бірінші жүрек қан тамыр аурулары, кейін жарақат алудан болған аурулар, кейін өзге де басқа аурулардың салдарынан осы өлім жітімге себеп болып жатыр. Бұның себебі неде? Енді бұл өте философиялық нәрсе ғой. Адамдардың жас ұлғайған сайын жаңада аурулар пайда болады, оның ішінде онкологиялық аурулар, жалпы қан айналым жүйесінің аурулары, жүректің аурулары жиі кездесе бастайды. Оған бір себеп ол адамның жасының ұлғаюы және кәріліктің проблемалары алдыға шығады. Жалпы өлім статистикасында жүрек қан тамырлар жүйесінің аурулары бірінші орында тұрады және бірінші орында мына адамды мүгедектікке алып келетін аурулардың ішінде инсульт ауруы тұрады. Жалпы Алматы қаласы бойынша егер алатын болсақ, қазіргі таңда сол инсульт ауруынан қайтыс болатын адамдардың санын азайтуға мүмкіндік болды. Бірақ әлде де мына ишемиялық инсульт деген түрі бар. Ол мидың тамырына қан бармай қалған кезде болатын инсульт. Соған байланысты мына Алматы қаласының әкімдігінің қолдауымен қазіргі таңда 4-ші қалалық ауруханада және жедел жәрдем ауруханасында жаңадан заманауи операциялық бөлмелер
қойылып жатыр, олан географиялық операция жасайтын бөлме. Бұған дейін ондай бөлмелер тек қана біздің ауруханада, орталық клиникалық ауруханада, Сабминде және 7-ші клиникалық ауруханада қол жетімді болатын. Жалпы 2014 жылы әкімдіктің қолдауымен 7-ші клиникалық ауруханада сондай операция бөлмесі пайда болды. Мен сол бөлімге меңгеруші болып келген болатынмын. Ол бөлім қазірде жұмыс істеп жатыр. Коллегаларымыз қала халқына жедел медициналық көмекті көрсетіп жатыр. Бірақ алдағы таңда жаңадан ашылатын операциялық бөлмелердің арқасында инсульт ауруын әлде де жеңілмеген нәрселерін жеңіске жетуге мүмкіндік болады деген өзіміздің үмітіміз бар. Жақсы, рахмет. Мың жылқы сайлауы біздің редакциямызға көрермендер сауалдар жолдаған болатын. WhatsApp нөмірімізге солардың бірін оқиын. 2 жыл бұрын шаңғы тебемін деп құлап, сол жақ иығымдағы связкаларды дейді, яғни сіңірімді үзіп алған едім. Ота жасалып, жалпы анестезия салынды. Енді мазалайтын сұрақ, наркоз адам өмірін бірнеше жылға қысқартады дегені рас па, дейді көрермен. Енді айта кететін нәрсе, наркоз ол мұқтаждықтан жасалатын нәрсе ғой. Енді ол кісі шаңғы теппей құламаса, бәлкім операция жасалмаса еді. Наркоздың түрі қазіргі заманда өте күрт өзгерді. Бұрынғыдай эфирлік наркоз немесе хлороформдық наркоз жоқ. Ол наркоз алған адамның өмірін ешбір қысқартпайды. Онымен қатар егер қарайтын болсақ, біздің мемлекетте мына наркоздық препараттардың құрамына жатқызуға болатындай, ол алкогольдік ішімдіктерді айтса болады. Егер алкогольдік ішімдікті адамдар көп қолданатын болса, онда әрине адамның өмірі қысқаруы мүмкін. Бірақ наркоз ол мұқтаждықпен жасалатын нәрсе, сондықтан оның адамның өмірінің қысқаруына еш әсері жоқ. Жақсы, енді мына әлемді жайлаған қазір маңызды болып тұрған пандемия. Пандемияға тоқталсақ, коронавирустың жаңа түрі пайда болып жатыр елімізде. Осы туралы айта кетсеңіз. Ол қандай ауру, несімен қауіпті? Коронавирустың жаңа түрі болғанда, оның барлығы новел коронавирус дейді. Алғашынша айтқан кезде, енді қазір ол жаңа болмай қалды ғой. SARS-CoV-2 немесе COVID-19 ауруын шақыратын вирусты айтамыз. Ол коронавирустар семьясына жататын вирустың түрі. Енді қазір халқымыздың көбісі ол аурудың бар екеніне көзі жетті. Ол аурудың үш түрімен өтетіні, жеңіл, орташа және ауыр түрі болатын кішкентай балаға айтсаңыз да біледі. Енді аурудың 85% жеңіл түрде өтетіні біздің көзіміз жетті. Ауырған кісілер ес сезбей қалады, немесе дене қызуы бір 3-4 күн көтеріліп қайтадан қалпына келіп жатқанын көріп жатырмыз. Қалған 15%-інде шамамен 10% орташа ауырлықпен өтеді. Ол кезде оттегінің жетіспеу симптомдары болған жағдайда науқас аурухана жағдайында емделеді. Сонымен қатар 5% жағдайда ауру өте ауыр түрде өтуі мүмкін. Ол кезде науқасты реанимация бөлімінде емдеуге тура келіп жатқан жағдайлар бар. Енді бұл аурудың емдеуінің және патогенезінің механизмдері қазіргі таңда белгілі. Егер бұрын вирусқа қарсы дәрімен емдеген болатын болса, қазіргі таңда патогенезге байланысты, егер қан тамырларының ішінде қан қоюланып, тромбтар түзілетін болса, сол бағытта емдеу жүргізіледі. Иммунитеттің артық мөлшерде көрсетіліп, организмнің өзін шабуылдаған жағдайында гормоналды препараттар қосымша беріліп, науқастардың көбісі сауығып кетіп, аяғына тұрып кетіп жатыр. Әрине, бұл тараптан тек қана медицинаны емес, тек қана өкіметтегі кісілердің қолдауы ғана емес, сонымен қатар әрбір адамның өз басына жауапкершілігі өте үлкен маңызды рөл атқарады. Жақсы, ал мына жүрек қан тамыр ауруларына қысымы жоғары адамдарға коронавирусты жұқтыру қаншалықты қауіпті? Енді жалпы бұл топты қарайтын болсақ, жүрек қан тамырлары бар аурулар, немесе қан қысымы жоғары аурулар, олар шамамен 99% 60 жастан асқан кісілер.
60 жастан асқан кісілер, немесе 65-тен асқан кісілер, ол коронавирус бойынша қауіп тобына жатады. Жалпы мына тұмау ауруы сияқты да, егер бұл топтағы кісілер дене қызуы көтерілетін болса, қан тамырдың ішінде қан құйыланып, сұйылып кететін болса, тромб түзілетін болса, онда тамырдың тарылып тұрған жеріне барып тромб бітіп, инфаркт ауруы жиіледі, инсульт аурулары жиілегенін біздің коллегаларымыз айтып жатыр. Адамның өміріне қауіп төнуі мүмкін. Және жалпы 65-тен асқан кісіде, егер 40-қа дейін температура көтерілетін болса, олар ол температураны өте нашар сезінеді. Кішкентай балада 40 температура, 3-4 күн ішінде бала температура көтерілсе де жүгіріп жүре алады. Үлкен кісіде ондай температураны көтеру өте қиын. Ал қазір осы қауіпті вирустың алдын алу мақсатында әлем елдері түрлі дәрі-дәрмек жасауда. Ал біздің елімізде вакцина қашан жасалады? Жалпы қандай вакциналар оң нәтиже көрсетіп жатыр? Оң нәтиже көрсетіп жатқан вакциналар көп. Оның ішінде 3-ші фазадан аяқтауға жақындаған вакциналар да бар. Бірақ толықтай 3 фазадан өтпейінше, сонымен қатар, алдағы жарты жыл кем дегенде бір жылдың ішінде ол науқастардың жағдайын бақыламаса 100% тиімді және 100% қауіпсіз вакцина жасап шығарылды деп айту қиындау. Әрине, вакцинаның өзінен де болатын аурулары бар, сондықтан вакцина тағайындалған кезде, жасалған кезде оның эффектісін ұзақ уақыт ішінде бақылау керек. Біздің елімізде де вакцина жасалып жатыр деп айтылған болатын, бірақ еліміздің халқы 18 миллионнан сәл ғана асты, 18 миллион халықтың ішінде вакцинацияны жасап, оны тексеріп шығуға әрине бір жағынан мемлекеттің де қауқары жете қоймайды, екінші жағынан енді өз еркімен сол вакцинаны алам деген кісілердің де саны көп болмауы мүмкін. Ал енді, Мыңжылқы мырза, сіздің әлеуметтік желіңіздегі парақшаларыңызды қарадық. Онда сіз қазіргі коронавирусты емдеудегі емдом шараларына қарсы пікір білдіріпсіз. Оның себебін білуге бола ма? Неге олай қарсы пікір туындап отырсыз? Егер жалпы әлеуметтік желдегі ақпаратты қарап шықсаңыз, ол емдеу жолының қарсы жақтары ол негізінен маусым айында айтылған болатын. Сәл дене қызуы көтерілген кісілер жөтеле бастаған кезде, олардың барлығы жаппай дәріханаға барып, 2-3-5 антибиотикті сатып алып, өздеріне салған болатын. Соған мен өзім қарсылығымды айтқан болатынмын. Жалпы вирустық инфекция антибиотиктерімен емделмейтіні қазір анық болып тұр. Оған дейін де белгілі болған, бірақ қазіргі таңда біздің көзіміз жетіп отыр. Сонымен қатар, мына азитромицин дәрісі және коронавирусты емдеуде қолданылған гидроксихлорохин екеуі де жүректің ритміне әсер етіп, науқастардың жүрегі тоқтап қалуына алып келуі мүмкін деген ой айтылған болатын. Соның барлығына қазіргі таңда біздің көзіміз жетіп отыр. Берілетін ем аурудың өзінен қауіпті болмау керек. Егер 3 күннің ішінде дене қызуы көтеріліп, бірақ парацетамолдың немесе ибуфеннің көмегімен дене қызуы түсетін болса, 3 күннен кейін адамда дене қызуы болмаса, ары қарай антибактериялық дәрілерді қабылдаудың ешбір қажеті жоқ. Ал мына коронавирусты саумал ішу арқылы емдеуге бола ма? Жалпы халыққа өз ақыл кеңесіңізді айтсаңыз, дәрігер ретінде қалай сақтануға болады мына коронавирустан? Қысқа жауап берсеңіз. Коронавирустан сақтанудың жолы, біз маска киіп отырмыз. Арамызда әлеуметтік дистанция сақталған. Жұмысқа келген кезде бәріміздің дене қызуын тексерді. Сонымен қатар, жалпы адам тағамдану рационының бәрін дұрыс сақтаған дұрыс. Суық тигізбеуге тырысу керек. Және сұрағыңызды қайталап өтсеңіз. Саумал ішу бар. Саумал. Ішіп емделуге бола ма коронавирус? Саумал ішуді ішетін болса, оның құрамында көптеген витаминдер бар. Олар деннің саулығын сақтауға өзінің септігін тигізеді. Мыңжылқы мырза, біздің хабарымыздың уақыты аяқталып келе жатыр. Соңғы бір сұрақты қойсам, нақты жауап берсеңіз, көпті мазалаған сұрақ, мына коронавирустың тоқтайтын уақыты бола ма? Жалпы шегі бола ма?
нейрохирургтардын бир калжыңы бар. Даже нейрохирургическая операция когда-нибудь заканчивается дегендей. Коронавирустык пандемияда бир убакта бүтөт. Жақсы, рахмет, Мыңжылқы мырза. Осылай дауаз деген жандарды емдеп жүрсіз, халықтың алғысын алып жатырсыз, ары қарайда медицина саласында сіңірген еңбегіңіз елене берсін деп хабарымызды аяқтағымыз келеді. Студиямызға қатысып, сауалдарға жауап бергеніңізге алғыс білдіреміз. Қадірлі көрермен, бүгінгі бағдарламамызға қатысып, көпшілікті мазалаған сауалдарға жауап беріп, дәрігерлік ақыл кеңесімен бөліскен Қазақстанның 100 жаңа есімі жобасының жеңімпазы, Қазақстан Республикасының президенті іс басқармасының орталық клиникалық ауруханасының нейрохирургия бөлімінің меңгерушісі, нейрохирург Бердіқожаев Мыңжылқы Сайлауұлы болды. Ал біз өздеріңізбен қоштасамыз, келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.